Жастарға арналған Uidemotion жобасының жаңа маусымы басталды. Жобаның мақсаты Тараз қаласының жастар арасында мәдени орта қалыптастыру және өнерлі жастарды көрерменге паш етіп қолдау көрсету болып табылады. Жылдан жыл сала келіп, жобаның ауқымы кеңейіп, көрермені көбеюде. Аталған жоба біздің өңірде де Қазақстанның үлкен аймақтарындағыдай мәдени орта қалыптастырып, жастарымызды өнерге, тәрбие мен мәдениетке баулу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жалпы біз басында универ қабырғасында ұйымдастырып жүрген болатын, одан кейін біз кішігірім кофейнялардың ашылуында өлең айтып жүрдік. Жалпы қазіргі таңда екінші рет осы үлкен форматта ұйымдастырып жатыр. Біздің қолдаушымыз осы ықылас дүкенінің мәдениет үйі. Командада 18 адам бар. Uidemotion мәдени қозғалысы осымен қала аумағында 5-ші рет концерт беріп отыр. Жаңа маусымның ашылуына ақпараттық қолдау көрсеткен Тараз қаласының ішкі саясат бөлімі, ал концерттің өтуіне ықылас дүкені атындағы қалалық мәдениет үйінің ұжымы қолдау көрсетті. Бұл жобаның құрылу тарихы негізі ең басты тіл ғой, қазақ тілі, қазақша бүкіл әндер. Сол жағынан, екінші жағынан сахнаның еркіндігі ғой. Үйде қандай еркінбіз, дәл солай сахнада да еркін сөйлеу, еркін ән айту, еркін өз өнерімізді көрсету деген сияқты. Үйдегідей ғой, біз енді басқа жақта өйтіп ән айта алмаймыз ғой. Басқа концерттерде ондай еркіндік жоқ, ал бұл жақта еркін де көп нәрсе. Сол жағынан, екінші жағынан өз әндерімді сыртқа шығару жағынан дайындап, жаңағыдай айтады, өңдеу жағынан бәріміз бірге атсалысамыз, оңай болады ғой, бір бастан екі бас жақсы деген сияқты. Аталған іс-шара жаңашыл форматта бэндтің сүйемелдеуімен әндер шырқалады. Концертке кіру толығымен тегін жүргізіледі. Алдағы уақытта Uidemotion концерттік бағдарламаларын көбейтіп, үлкен жобаға айналады деген сенім білдіреміз. Наргиза Төреқұл, Әділ Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, Жерчет Ньюс.